Астана балет театрының әртістері Салами спектаклінің премьерасына дайындалып жатыр. Қойлым Оскар Уайлдтың пьесасы негізінде сахналанбақ. Бұл туынды Салами есімді патшайымның өмірі жайлы баяндайды. Саломея өте қиын образ. Ол ғашық жан, ол қиналады. Ол тек өзінің қалағанына қол жеткізгісі келеді. Сонымен қатар спектакльде Мукарам деген кейіпкер бар. Оны кей көрермен түсінбеуі мүмкін. Ал кейбіреуі керісінше аяп, оған жанашыр болуы да мүмкін. Алуан түрлі орындалу техникасы бар хореографиялық бұл балет ориентализм элементтері енген графикалық пластика стилінде орындалады. Нет, я не могу сказать, что это классический балет. Мен бұл балетті классикалық немесе заманауи деп айта алмаймын. Мен шығыс биінің элементтерін қостым. Себебі балеттегі музыка қимылдарды қосуға үлес қосты. Использовала лексику восточного танца. Қойлымда труппаның барлық мүшелері өнер көрсетеді. Солистер мен кардабалет әрдайым өзара байланысты. Спектакль көрермен қауымға қайталанбас әсер сыйлайтындай жасалған. Айта кетейік, балет премьерасы Астана балет театрының сахнасында 16 және 17 ақпан күндеріне жоспарланған. Елордалық өнерсүйер қауым Мұқағали Мақатаевтың шығармашылығына арналған концерті тамашалады. Ақиық ақынның туған күніне орай ұйымдастырылған кеште халық арасында кеңінен танылған туындылары орындалды. Астана қаласы әкімдігінің мемлекеттік академиялық филармониясының шығармашылық ұжымы ұсынған әдеби шара көпшілікке көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Оқысын енді бүкіл қазақ қауымы, оқысын өлеңдерін оқып, тәлім тәрбие алғаны бәрімізге белгілі, кішкентайымыздан бәріміз сол Мұқағалидың өлеңдерін оқып, әлімге дейін Мұқаңның өлеңдерін оқып, біз өзімізді осы өмірге деген құлшынысымызды жалпы табиғатымызды түзеп отыратымыз ақиқат қой. Әрбір қазақ Мұқағалидың өлеңін оқып, сол кісінің өлеңімен өздерін тербетіп отырады. Поэзия падишасы азғана ғұмырында бірнеше лирикалық жыр жинағы мен дастандарын жазды. Жыр аудармасы саласында Шекспирдің сонеттерін, Дантенің құдіретті комедиясын қазақшалады. Сазгер Нұрғиса Тілендиев ақының көптеген туындыларына ән жазған. Бүгінде ол шығармалар халық әндеріне айналды. Биылғы концерттің ерекшелігі жүрденді поэзиясымен бірге көптеген естілмеген әндер орындалады. Сонымен бірге Мұқағали Мақатаевтың образында біздің Әділет деген бауырымыз бар. Сол жігіт шығып, сол кісінің образын сомдайды. Біздер енді сол кісінің поэзиясын оқимыз. Енді Мұқағали ақын өзі жырлаған ғой. Өлсе өлер Мұқағали Мақатаев, бірақ өлтіре алмас, алайда өлеңді ешкім деп. Кеш бағдарламасында Саржайлау, Сөнбейді әже шырағын, Кел еркем Алатауыңа сынды бірқатар туындылар орындалды. Музыкалық әдеби кешке Мұқағали деп айдар тағылған. Шара рухани жаңғыру бағдарламасының аясында ұйымдастырылды. Мақсат тарихи мәдени мұраны сақтау, дамыту және дәріптеу. Өскеменде суретші Ольга Сайгачеваның жеке көрмесі ашылды. Қазіргі таңда оның еңбектері жеке коллекциялар мен облыстық музей қорларында сақтаулы. Көрмеде автордың 1987 жылдан бастап 2017 жылға дейін жасаған жұмыстары қойылған. Суретшінің туш пен кәдімгі қылғаламның көмегімен салған графикалық еңбектері таңдай қақтырады. Ол алдымен аппликация техникасын қолдану арқылы жүгері сабанын пайдаланған. Кейінірек ол материалды жүгерінің жалпақ жапырақтарын алмастырып, өзінің авторлық технологиясын ойлап тапқан. Еңбектердің бір бөлігі көркем әдебиет тақырыптарына арналса, екіншісінде өз ойынан алынған образдарға толы әлем бейнеленген. Қылғалам шебері бала кезінен Францияның тарихына қызыққандықтан, бүгінгі таңда ол 18-ші ғасырдағы рыцарлар мен патша сарайында жиналған ақсүйек қауымның суреттерін салады. Вначале она как бы рисует эскиз рисунка, затем уже по этому эскизу... Ол алдымен эскиз салады, кейін жүгері жапырақтарынан болашақ композицияның бөліктерін кесіп алады. Сосын кейбір элементтерді үтікпен басып, тақтайшаға жабыстырады. Осылайша бірегей туындышыға келеді. Композициялардың тағы бір ерекшелігі, автордың бір ғана қоңыр түстің әртүрлі реңін келтіре алуында. Такими разными переливающимися оттенками коричневого цвета. Автордың туындылары терең философиялық ойға, фантазия мен шынайылыққа толы. Мамандардың айтуынша, талантты суретшінің туындылары терең философиялық ойға, фантазия мен шынайылыққа толы.